Бірақ сөз мақал бар ғой қазақ бізде. Әйел адам бір қолымен бесікті тербетсе, бір қолыменен әлемді тербетеді деген. Сонда әйел тек қана бесікті тербетіп үйде бесік тербеткенде бала тәрбиесі, баланың тазалық, сол тақуалық менен сол балаға көп нәрсені беру, сіңіру болса, бір қолменен әлемді тербетеді деген, ол әлем бала мысалы әйел түзу болса, ана бала өсіп жатқан ұрпағы да таза, ақылды, сондай көкірек көзі ояу, саналы ұрпақ болып өседі, ол әрине міндетті түрде ол халық жаңағы халықтында ондай балдар ел басқару деген сияқты халықтың арасында оларда беделді болып артынан халық ерту деген осылардан шығады. Көп жазбалары, жаңалықтарды ашу солардан шығады. Енді қазіргі кезде желіні қарап отырсақ, үкімет бізге мынаны беру керек деп әйелдер шығып жатыр ғой, көп шығып жатыр. Бізге мынандай жасамады, бізге жағдай жасамады, бізге төлемеді, бізге бермеді деген сондай көп нәрсемен әйелдер көшеге шығып жатыр. Ал бірақ соны барына, осы қолына, барына, Алланың жеткізіп жатқанына қанағат ету дегенді тәуба шүкір осы күніме десе, Алла тағала одан да тағы да беретін еді ғой. Сол жағын олар ұмытатты. Барлық нәрсені Алласын ұмытып қойып, жаңағы үкіметті құдай санайды. Осы жерде көп қателіктер бар. Енді мысалы, үкіметке емес, Аллаға қарай бет бұрып, Алладан сұраса, Алла әрине барлық нәрсені Алла береді ғой. Осы жағын ұмытпаса екен. Сосын барлық жерде әйелді кінәлайды дейді. Әйел кінәлі, әрине әйел кінәлі болады. Ол тырнағын өсірсе, әжелікті меңгермесе, үлкен жасқа келген апалар, аналар солар шаштарын қиып алып, шорты киіп, болмаса шалбар киіп, тырнақтарын бояп, селтеңдеп жүрсе, ол қандай өнеге береді мысалы. Әрине оның қолынан ішкен аспенен адам уланады, санасы уланады. Әрине санасы жабық болады содан кейін. Осы әйелдің бір қолменен бесікті тербетсе, бір қолмен әлемді тербетеді дегеннің астында өте үлкен ғылым жатыр. Осыны аналар көбісі түсінбейді, үстіртін қарайды. Иә, дұрыс айтасың. Енді мынау енді ата жолы деп қазір көп қызығушылық танытып жатыр ғой. Кеше оңтүстікке барып келгенде де бізді танып жатыр жаңағыдай, кәршіге түсіп жатыр. Сіздерді тыңдаймыз, қызық, жаңада көп өзімізге өнеге алып жатырмыз деп халыққа кеменде жаңа айтып жатсың, оянып жатыр, жақсылық алып жатыр. Енді соған бізде сәйкес келу керекпіз ғой, енді осында жүргесін, ағаның жанында жүргесін. Ағаның айтқан әр сөзін тоқып, бірақ та бізге аға еркіндік берді ғой. Шығармашылық, әркім халықпен мынау осыны жеткізу халыққа. Сосын мынау маған жуырда хабарласып отырды, Россиядан келем, осы жаққа, сіздер жаққа, осы жақтан қамшалып кетсем қалай деген сияқты. Сосын әуле бес атаға барып келсек, осы жерде Абылайхан атаға барсақ деп армандайды. Енді мен айтып отырмын, бес атаға баруға болады, Абылайхан атаға бару болады. Енді қамшының қағидасы өзгерді. Осы жерде осы қағиданы тағы да бір айтып кетсек. Қамшының қағидасын оның бәрін біздер емес шығарып жатқан, ол Құранменен сұралып, Құранменен бекітіліп отырған дүние. Қамшыға да жеңіл-желпі қарауға болмайды. Себебі ол қамшыны алады, келеді, жарайды, қамшыны алады, ол бірақ ол ары қарай сол тақуа киімін ұстап, Құранды үнемі оқып солай жүр ма? Жоқ, ол кейін жаңағы мойнын ашып, болмаса мәсін біресе киіп, біресе кимей жүр ма? Осы өздеріне кері соққы болып тиетін жағдайлар. Мысалы қамшыда адамның өрісі тазарады ғой. Мына өріс тазарғаннан кейін ол бойындағы қара қуаттар кете бастайды. Өрісте тұрған сол киімін шешіп тастаған кезде ол көлеңке болып өзіне қайтып келіп соғады. Сондай кезде ол киімі жоқ болса, ол әрине міндетті түрде ол адам өзіне қайтадан жабысады. Сол үшін де киімменен қорғалу керек. Ол сол жағын бірінші кезекте соны қолға алу керек. Екінші кезекте ол қамшы алған менен ол қамшыны ары қарай сол
бойына сіңіре алды ма? Ары қарай ол адамға сол алған нәрсесін басқа адамдарға жеткізе ала ма? Оларға қуат қоса ала ма? Жоқ па? Осыған да қазір қарап жатыр. Егер ол қамшыны алды, болды, басқа менен бір жақсылығы жоқ болмаса, біреуге айтып уағызы жоқ болса, бір адамды тәрбиелей алмаса, өзінің ұрпағын тәрбиелей алмайтын болса, оны сіңіре алмайтын болса, ол өзіне ол кері әсерін тигізеді. Одан ешкімге пайдасы болмағаннан кейін ол адамның өзіне не пайда? Өзіне де пайда болып жатқан жоқ. Сол себептен қазір қамшыға көп адамға келуге де рұқсат түспей жатыр. Оны біз шығарып отырған жоқпыз, оны дұрыс түсініңіздер деп айтам. Осы қамшыны алғаннан кейін де ол адамнан сол өзінің бойынан үлес қосу керек, басқа адамға қуат, көлеңке көбейту керек. Жауапкершілік бар ғой енді. Жауапкершілігін, жауапкершілігін мойнына алғаннан кейін соны атқара білу керек. Енді мынау бұрынғы қалыптасқан ата жолында мысалы, барып баталаса аламыз, шыраққа кіре саламыз, басымызға орамал орап сол жерде кіре саламыз, сол әбден үйреніп қалғанбыз ғой. Енді әлі де халық көбісі түсінбейді. Ата жол дегесін, ой, сіздердің елі тыңдап жатырмыз, қағидаға мән бермейді. Сосын осы келіп кетсек, сіздермен танысқымыз, ордаға барғымыз келеді, шыраққа қатысып баталғымыз келеді деп айтып жатыр. Енді мен айтып жатырмын, иә, бізде қазір олай болмайды, бірақ та менде ғылым мектебі ашылды. Сол жерге келуге болады. Сол жерде барып сұрақтарыңыз болса, қойып ары қарай түсіндіреміз. Енді бұрынғы кезде орда ашық болса, бәріне келуге рұқсат болатын, дәреті бар ма жоқ па, олар келе беруші еді. Ол кезде ағаның аға бар болды, сол кісінің қуаты менен, сол кісінің нұры менен біздер көп нәрсені жеңіл көтердік қой. Қазіргі кезде ол нұрды тауысқаннан кейін әр адам бізге ордаға келе алмайды, себебі болып исін жақпаған, тақуалықты меңгермеді, киімді меңгермеді, оның хикметін көрмеді, содан кейін ол адамдарға қазір рұқсат етілмейді. Ал бірақ ордаға келу, оларды қамшыдан бәріне өту ол міндетті емес. Олар өздерінің үйінде, мысалы YouTube каналында біздермен де топтар ашылған, біздермен де хабарласып жатыр ғой. Сол арқылы олар тек қана осы үйде дәретін алып, таза тамағын жасап, киімін меңгеретін болса, намазын толықтырса, осы менен де көп адамның жолы да ашылады. Қатым Құран шығарту арқылы, әруағына жалғану, қатым Құран менде жалғану жүреді ғой. Осыны үйінде отырбақ жасаса да болады. Ол бізге келіп, қамшыдан өту оларға былайша айтқанда міндетті емес. Енді кейбір адамдар болады, олар әруақтар жетелеп осы қамшыдан өткізеді. Осы адам ертен күні соңынан үлес қосалады, осы қызмет ете алады дегендерді әруақ өзі жетелейді. Ал басқа адамдарға, көпшілікке айтарым, осы үйінде осылай тақуалығын меңгеру арқылы да өздеріне, жаңағы ұрпақтарына таза тамақ істеп беру арқылы, жасап беру арқылы да ол өздерінің жолдар ашылып жатады. Сырқат, ауру деген нәрселерден де олар айығып жатады. Осы бірінші кезекте тағы да айта кететін, ол бәрі бірде киімге кеп тіреліп тұр. Осы киім болмай, киімді толық кимей, көп нәрсеге ашылмайды, шешілмейді. Енді жетелеушілер бар ғой. Не болмаса, қамшыны сол кісілер арқылы сұрап отыруға болады. Енді бұнда жаңадай бәрі тәртіппен Құраннан сұралып, сосын барып жаңағыдай, мен де айтып жатырмын, сіздер бақытсыздар, үйде отырып киініп жаңағыдай меңгеруге. Енді біз енді бастап кеттік те, ағаның жанына келгенде білмедік қой. Енді тәубе, оған да тәубе дейміз. Ол енді әруақтың жетегі ғой. Енді қазір қыспақта жүргендер келіп жатыр ғой. Ең басы ағаның жанында жүргенде бәріміз қыспақта келіп жатырмыз екен. Енді келесілер жақсы болып жатыр ғой олар. Бірақ оларда да уақыты келеді. Бір қуаттар бар ма, бір несі ата бабадан келе жатқан, сондықтан асық анау қиналып барғанша қиналмай бар деп ата жолына келгенде маған сүйдеген бес ата башқанда қиналғанша қиналмай барған жақсы деп. Сондықтан осы ата жолында да енді қазіргі бұрынғы ата жол айырмашы тек киім ғана ғой, киім қағидасы. Сосын мынау енді шырақтың несін сосын жалғасып кете береді ғой. Көбінесе аққулар ренжиді екен менің анау түсіріп жатқаныма, аққулар нетем ғой енді.
жалаңаш деп жаңа бирасер айтам ғой. Сонда мынау бірінші сол аққулар киініп жүрген шар енді. Халықты жетелеп атырмыз, қанша уақыт ағартып атырмыз, бүйтіп атырмыз деп енді айтып атқандар дұрыс қой. Біз енді жамандап атқан жоқпыз, біз осы қағиданы орындаса екен, қиналмаса екен деп сол шырылдап атқан жайымыз бар ғой. Әрине дұрыс сөйлеу керек, дұрыс сөйлемеген сол мүмкін естігенде шығар. Ол кездегі менен қазіргі аққулар мен мына мысалы біздердің тақуалық киінген, ұстанған біздер менен оларда жер мен көктей айырмашылық бар деуге болады енді. Енді зиярат етіп адамдарды апарып алып келіп жатыр ғой. Сол кезде мысалы тақуалықсыз жүргеннен кейін ол барып сол жердегі тастаған қарауаттарды өздеріне жинап алып келеді. Ол қарауат бір уақыттан кейін қайтадан сол адамға қыспақ бойына жабысып келеді. Соны дұрыс түсіне алмай жатыр да осы жерін. Әуленің басына еш уақытта ашық-шашық баруға болмайды. Адамдарды олай апаруға да болмайды. Құран оқылғанда адамның бойынан ол енді Алланың нұры түскен жер, әуле жерлер. Сол жерде бойындағы қара қуаттардың бәрі сол жерде түсет. Сол түскен қара қуаттар Құран оқылғанда ашық-шашық жүргендерге қайтып енеді. Ол барып біраз уақытқа дейін жақсы болып жүруі мүмкін, бірақ ертеңгі күні ол қайтадан өзіне келіп қыспаққа алады. Ол қайталанып, болмаса бұрынғы жартас, сол жартас демекші, бұрынғы қалпына қайтып келеді. Содан кейін барып, бірінікін біріне алмастыру деген болады. Ал қазіргі кезде біздерде ол киімді кигеннен кейін ненің дұрыс, ненің бұрыс екен адам өзі ажырата бастайды. Сол ажыратқан кезде барып, жаңағы әуленің басына енді әркімге баруға рұқсат қой. Бірақ барған кезде осы киім қағидасын ұстанып бару керек та, барып келгеннен кейін де киімді шешіп тастауға болмайды. Осы жағын ескерсе екен бәрі. Иә, дұрыс, жақсы. Енді мынау осы жерде осы біздің ең бірінші ақ айтады ғой, жауымыз аққусын қырлар деп. Енді бұл кісілер енді қазір осы сұхбатқа мән беріп тыңдап, енді бірінші тыңдағанда түсінбейсің ғой киінбегесін. Жақсы сөзді жаман қып өзіңе қабылдайсың да, сосын ана жаңадай қарсылық болады да, ана бойда қара қарсылық, қара қуат қой. Сонда мынау енді тағы да бір айтып кеткен, сол киім, ең бірінші киімнен бастадық қой. Сол киіммен аяқтайық. Сол толық киініп, дәретпен жүріп, намазға Құран оқыса, сана ашыла бастайды. Сұрақтарға өзі сұрақтарына жауап тауып алады. Сондықтан ата жолында жол көрсетпейміз деді ғой аға, бүгін айтып кеткенде не істейміз деді. Соған үйретеміз, анау қармақ балық ұстап бермейміз, қармақ беріп қалай балық ұстауды үйретеміз. Иә, міне ата жолы сол қазіргі жаңадан қағида. Сол мынау өз сұхбатты жай айтып отқан жоқпыз, енді алдында да айтылды ғой. Мынау мүмкін сенің айтқан біреуге жетер. Осы бүгінгі мына сұхбаттың бір несі жаңа жыл ғой, енді жаңа жылдың күн теңелген күні ай толуымен мүмкін біреудің санасына сана шашар деп осындай сұхбат құрып отырмыз. Айтарымыз көп болсын, тағы айтарың бар ма? Айтарым тек қана осы аналар киімдерін толықтырып саналы ұрпақ тәрбиелеуге өздері ұмтылып өздерін тәрбиелесе. Осы айтылған ана қазақтың біздің мақалымыз бар ғой, сол мақалды тереңнен түсініп білсе, ешкім осы өздері де түсініп өзі жетер деп ойлаймын. Енді бір қол ана деген бір қолмен бесікті тербетсе, бір қолмен әлемді тербетеді деген. Осы жерде көп терең мағына жатыр. Мынау ел билік бізге бүйтпейді, үкімет бүйтпейді, бізге беру керек деген. Мысалы аналар, әркім ана отбасында өзі тәрбиелеп жаңағы тақуалығын меңгерсе, әр отбасы түзелген сайын, әр әйел түзелген сайын ол өзінің ұрпағын да жолдасын да бәрін санасын оята бастайды. Сол санасы оянған әр адам өзінің еліне жаңағы жеріне қызмет ете бастайды да мынандай жаңағы анау беру керек, мынау беру керек деген болмаса жаңағыдай екі ел арасында қақтығыс, соғыс деген нәрседе мүлдем болмаушы еді. Себебі бір біріне деген мейірімділік, бір біріне деген жылулық, бір бірімен деген татулық
мейірім, махаббат деген болады. Дұрыс. Енді мына өзің өзгере бастаған кезде саған деген бір адамдардың сыйластығын байқайсың да, ана қарсылық қойды киімге неге, бірақ та бір сондай бір айтатын сөзден айтпай қалады. Енді өзім маңайымды байқап жүрмін де, сыйластық мынау жол береді, орын береді. Жанұямызда да бір сондай ерекше орын алдық. Шын ол айту керек, орын алдық, бірақ та осыған айта берсін де болмайды деген сияқты бір әйтеуір көндіріп жатырмыз ақындап. Енді уақыт керек, әр нәрсеге мен уақыт керек, әр нәрсенің уақытпен бағалайды, әттен қалып қоймаса екен дейсің ғой. Ертең өкініп, әйім сендер бізге айтпадыңдар деген сияқты. Уақытыңыз бар деп уақытыңызға созып алмаса. Созып алмаса екен дейміз ғой сол шіркін. Жақсы, рахмет. Айтарымыз көп болсын. Халқымыз, еліміз тыныш болсын. Жаңа жылымыз құтты болып. Наурызымыз құтты болсын. Ақмол болсын. Ең бастысы осы аналарымыз тақуа болып, даналы болсын. Бәрі біздің қолымызда тұр ғой қазір, былай қарасақ. Жақсы, рахмет.